Енді әскерге баратындар бір жыл бір ай қызмет етуі мүмкін. Президент жанындағы адам құқықтар жөніндегі комиссия мүшелері қорғаныс министріне осындай ұсыныс айтты. Олардың пікірінше арнайы курстан өткендер әскерге жақсы дайындықпен барады. Отырыста мектептерде алғашқы әскери пәннен сабақ беретін мұғалімдерді қайта даярлау туралы да айтылды. Әскерге келетін жастар бар ғой. Соларды ең кемінде бір айлық дайындықтан өткізуі керек. Оларға жаңағы Қазақстандағы азаматтардың құқықтары мен бостандықтары қалай болуы керек. Бұны мектептен де бастауға болады. Оны кімдер іске асырады? Әскери комиссариаттар. Оны жаңағы мысалы Шымкенттен келсе, Тараздан келсе, Атыраудан сол жерде дайындап жіберу керек та. Келген екен олар бірден кірісіп кетеді ғой, үлгере алмай қалуы мүмкін.